Биыл елімізде 7-ші рет қазақ барысы өтеді. Аймақтарда іріктеу сындары аяқталып, өңір үздіктері республикалық жарысқа дайындалып жатыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жүлдесі 2-ші шілдеде барыс аренада сарапқа салынады. Ұйымдастыру комитеті тілшілермен тілдесіп, жарыс сценарийі жайында айтты. Балуандар Астанаға ертең келеді. 30-шы маусым күні ресми салмақ өлшеу шарасы. 2-ші шілдеде түскі 12-де жарыс басталады. Белдесуге 34 спортшы шығады. Тізімге 14 облыстың үздік балуаны мен Астана және Алматы қалаларының барыстары енген. Және әскерилер арасында да іріктеу сыны өтіп, топ жарғандары шешуші сынға жолдама алған. Жүлде қоры қомақты. Жеңіске жеткен балуан 25 миллион теңге алады. Алтын белбеу мен алтын тайтақ тағы бар. Қазақстан барысы бұл әрбір елде, әрбір ауылда өтетін шара, сондықтан бұл бүкіл Қазақстанды біріктіріп, қазіргі таңда осы елімізде болып жатқан әсіресе мына рухани жаңғыруға байланысты шараларға өте бір орынды шара болды деп санаймын. Енді бәрі қатысушы спортшыларға сәттілік тілейміз. Ең мықтысы жеңсін деп ойлаймын.